Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер және оқушылар. Сіздермен Динжуманова Раушан Тілеугазинова, Семей медициналық университетінің биохимия және химиялық пәндер кафедрасының доценті. Сіздерге органикалық химия пәні бойынша дәрістер видеокурсын ұсынып отырмыз. Келесі қарастыратын тақырыбымыз ол алкендер, олардың номенклатурасы және изомериясы. Алкендер дегеніміз қанықпаған қосылыстар, олардың құрамында бір қос байланыс болады, бір көміртек-көміртек қос байланысы бар. Гамол қатарына назар аударатын болсақ, олар жаңағы жалпы формуласына сәйкес келеді CnH2n. Бұл қосылыстарға жаңағы этилен жатады, бұл қарапайым ең бірінші гамол қатарындағы мүшесі. Ондағы өзі екі көміртек атомынан тұрады, және төрт сутек атомдарынан тұрады. Алкендердің көміртек-көміртек байланысының ұзындығы, яғни мына байланыстың ұзындығы 0,134 нанометр құрайды, валенттілік бұрыш 120 градусқа тең. Гибридизация және валенттілік бұрыш, одан кейін байланыстың ұзындығы, байланыстың энергиясы бойынша тағы да видеоматериалдар дайындалады. Бірінші мүшесі айтып кеттік этилен деп аталады. Енді номенклатурасын қарастырайық. Бұларда да жаңағы үш түрлі номенклатура бар. Бірінші ол тарихи ат беру, екінші рационалдық номенклатура, үшінші систематикалық ЮПАК номенклатурасы. Бірінші екі өкілі гамол қатары бойынша этилен және пропилен. Пропилен ол тарихи атаулары, этилен және пропилен. Енді біз сіздермен рационалдық және систематикалық номенклатура бойынша атауларын қарастырайық. Систематикалық номенклатура бойынша екі көміртек атомынан тұратын болған соң кейін алкандардың атауларына шығады. Алкандарда екі көміртек атомынан тұратын, мысалы, этан болатын, этан. Оның жалғауы, ан деген жалғауы, алкендерде ен деген жалғауына ауысады. Систематикалық номенклатура бойынша, мысалы, пропиленді қарастыратын болсақ, ол жаңағы үш көміртек атомынан тұрады. Пропан деген алканға сәйкес келеді, бірақ систематикалық номенклатура бойынша оның атауы пропен болады. Яғни ан деген жалғауы мұнда ен деген жалғауға ауысады. Рационалдық номенклатура бойынша барлық алкендер этиленнің туындысы ретінде қарастырылады. Мысалы, мына пропиленнің молекуласын қазір рационалдық номенклатура бойынша атайтын болатын болсақ, онда қос байланыстағы көміртек атомдарды былай белгілеу аламыз да, ол қандай радикалмен байланысқандығын көрсетеміз. Яғни бірінші радикалды атаймыз, ол жаңағы болады метил, одан кейін жалғауы этилен деп аяқтаймыз. Метил дегеніміз ол жаңағы радикалды көрсетеді, ал этилен дегеніміз этиленнің туындысы екендігін көрсетеді. Этиленнің туындысы екендігін көрсетеді. Енді келесі гамол қатары бойынша мүшесі ол мынандай қосылыс. Бұл қосылысты систематикалық номенклатура бойынша атау үшін жаңағы мына тізбекті номерлеуіміз керек. Нумерациясы бұның қос байланыс жақын орналасқан шетінен басталады. Яғни мына жақтан басталады. 1, 2, 3, 4 дейміз. Төрт көміртек атомы бар, бутанға сәйкес келеді, бірақ бұның жаңағы жалғауы енге ауысады, сондықтан болады бутен, және ән деген жалғауы қос байланыстың орнын көрсетуіміз керек, сызықшаға қоямыз да, бірінші көміртекте орналасқандығын көрсетеміз, кіші номерді көрсетеміз балалар. Келесі, осы қосылысты рационалдық номенклатура бойынша атап көрейік. Рационалдық номенклатура бойынша жаңағы қос байланыстағы көміртек атомдарды белгілеп аламыз. Яғни ол этиленнің туындысы болғаннан кейін бір сутек атомы онда мынандай этил радикалына алмасқан. Онда жаңағы бұл этил радикалын көрсетеміз. Бірінші этил
және басқа радикалдар жоқ болған соң кейін этилен деп аяқтаймыз. Этил этилен. Келесі қос байланыс, егер де орталық көміртек атомдарында орналасатын болса, онда мынандай құрылымда алкенді аламыз. Бұның нумерациясын қойып шықсақ, бұл жаңағы бутен 2-ге сәйкес келетіндігін көрсетеміз. Екінші орындағы көміртек атомының номерін қоямыз. Ал енді рационалдық номенклатура бойынша атау үшін жаңағы қос байланыстағы көміртек атомдарын белгілеп, олар қандай орынбасарлармен, яғни радикалдармен байласқандығын көрсетеміз. Мұнда мынандай түсінік бар. Мұнда симметриялы және симметриялы емес деген түсінік қолданылады. Немесе қос байланыстағы көміртек атомдарын альфа немесе бетта деп белгілейміз. Егер де симметриялы деген терминді қолданатын болатын болсақ, онда біз мына қосылысты, мысалы, симметриялы екі бірдей радикалдар бар, симметриялы диметил этилен деп атаймыз. Жаңағы рационалдық номенклатура бойынша. Немесе бұны жаңағы альфа бета диметил этилен деп те көрсете аламыз. Рационалдық номенклатурасы бойынша. Бұның жаңағы тағы да бір қосылыс көрсете аламыз. Ол егерде метил топтары қос байланыстағы бір көміртек атоммен ғана байланысатын болатын болса, онда мынандай құрылымды қосылыс түзіледі. Рационалдық номенклатура бойынша атайтын болатын болса, ол жаңағы симметриялы емес деп аталады. Симметриялы емес. Екі метил тобы баға сонан кейін диметил. Диметил. Этилен болады. Немесе бағанағындай альфа-бетта деп белгейтін болатын болса, қос байланыстағы көміртек атомдарды, онда біздегі қосылыс жаңағы тек қана альфа альфа диметил этилен болып аталады. Бұл біз сіздермен рационалдық номенклатурасын қарастырдық. Ал енді систематикалық ЮГПАК номенклатурасы бойынша қарастыратын болсақ, мына бас тізбекті біз номерлеуіміз керек. Номерлену систематикалық номенклатурада қос байланыс жақын орналасқан көміртек атомнан басталады. Яғни бізде бас тізбекте үш көміртек атомы бар. Ол жаңағы мынандай радикалмен байланысқан, метил радикалмен бұның атауы, сондықтан да орнын көрсетеміз. Екінші көміртек метил радикалмен байланысқан, бас тізбекте үш көміртек атомы бар. Яғни бұл пропен болады. Пропен болады. Енді систематикалық номенклатура және рационалдық номенклатура бойынша қазір тағы да бір мысалдар келтіріп қарастырамыз. Мына жерде тағы да айтып кетейік, жаңағы изомерияны қарастыратын болғаннан кейін алкендерге құрылымдық изомерия тән. Оларда жаңағы көміртек қаңқасы бойынша, мысалы, мына екі мысалды келтіруіміз керек болып, бутен 1-2 мен жаңағы мына екі метил пропен, яғни нормаль қаңқасы бар қосылыс және изо құрылысты жаңағы бір-біріне осы қосылыстар изомерлер болып келеді. Яғни бұлар C4H8 формулаға сәйкес, бірақ құрылыстары әртүрлі. Яғни изомерлер дегеніміз қандай заттар? Изомерлер дегеніміз құрамы және молекулалық массасы бірдей, бірақ құрылысы әртүрлі. Сәйкес енді қасиеттерде әртүрлі болып келетін қосылыстарды изомерлер деп айтамыз. Сонда жаңағы алкендерде қайталаймын, жаңағы құрылымдық изомерияның көміртек қаңқасына байланысты изомериясы байқалады, және екінші тағы да бір түрі қос байланыстың орнына байланысты изомериясы байқалады. Егер де мына бутен және бутен 1 мен бутен 2 бір-бірі бойынша құрылымдық изомерлер болып есептеледі. Келесі номенклатураға тағы да мысалдар келтіріп қарастырайық. Неғұрлым бір басқа мысал көрсетуге болады. Егер де мысалы мынандай қосылысты қалай атаймыз?
деген сұрақ. Мынау бір алкен. Осы алкенді жаңағы систематикалық ЮПАК номенклатурасы бойынша атап көрейік. Ол үшін бірінші бас тізбекті таңдап алуымыз керек. Бас тізбекке міндетті түрде қос байланыс бар көміртек атомдары кіру керек. Яғни бас тізбек бізде мына тізбек болады. Қос байланыс, көміртек-көміртек қос байланыстары бар. Және жаңағы мында тағы да радикалы бар. Тізбек мына жаққа қарай жалғаймыз. Енді ар жаққа бұны жаңағы номерлеуіміз керек. Номерленуі қос байланыс жақын орналасқан шетінен басталады. 1, 2, 3, 4, 5. Бұл бас тізбекті қарастырсаңыздар, екі радикалмен байланысқан. Оның біреуі метил радикалы, және біреуі этил радикалы. Енді атаған кезде біз осы радикалдарды бірінші көрсетуіміз керек, және көлемі кіші радикалдан бастап көрсетеміз. Төртінші орында бізде төртінші көміртек атомымен байланысқан метил радикалы орналасқан, екінші көміртек атомымен этил радикалы байланысқан, және енді тізбек басқа радикалдар жоқ. Тізбек бізге 5 деген 5 санды көміртек атомдарын көрсетеді. Сондықтан ол болады пен, тен. Ен жалғауы бізде қос байланысын орнын көрсетуіміз керек, ол жаңағы бір деп көрсетеміз. Яғни бұл қосылыстың рационал систематикалық номенклатура бойынша атауы 4 метил, 2 этил, пентен, 1. Сонымен осы қосылысқа дұрыс жаңағы ЮПАК номенклатурасы бойынша атауын бердік. Енді рационалдық номенклатура бойынша атауын беріп көрейік. Рационалдық номенклатура бойынша жаңағы этиленнің туындысы ретінде көрсетеміз дедік. Онда жаңағы қос байланыстағы көміртек атомдарын былайынан белгілеп аламыз да, олар қандай радикалдармен байласқандығын көрсетеміз. Олар жаңағы бір жағынан этил радикалымен байланысқан, мына жағынан ол изобутил радикалымен байланысқан. Және олар екі радикал бір көміртек атомында орналасқан. Сондықтан да біз оны жаңағы симметриялы емес этил изобутил, бір радикал, келесі изобутил, екінші радикалы этилен деп мынамен аяқтаймыз. Рационалдық номенклатура бойынша бұл қосылыстың атауы симметриялы емес этил, изобутил, этилен болады. Мысалы, қосылыстың атауы берілсе, қалай оның құрылымдық формуласын, құрылыстық формуласын жазып көрсетуге аламыз. Мысалы, симметриялы этил, изопропил, этилен деп атауы берілген, бізге жаңағы формуласын көрсетуіміз керек. Ол үшін жаңағы қос байланыстағы көміртек атомдарын көрсетеміз. Ол симметриялы болғасынан кейін әрқайсысы бір-бір радикалмен байланысқан. Яғни мына жақта этил радикалы орналасатын болса, мына жақта изопропил радикалы орналасу керек. Сонда біз мынандай қосылыс аламыз. Енді бұл жаңағы рационалдық номенклатура бойынша формуласын құрастырдық. Енді систематикалық номенклатура бойынша бұны атап көрейік. Систематикалық номенклатура бойынша бас тізбекте міндетті түрде қос байланыстағы көміртек атомдар болу керек, және біз оны нөмірлеуіміз керек. Нөмірлеуі осы жағдайда мына жақтан басталады, себебі бізде мына жерде радикал орналасқан, мына шетінде радикал жоқ. 3, 4, 5, 6. Яғни бас тізбекті номерлік қойдық. Бас тізбектегі екінші көміртек атомы метил тобымен байланысқан, сондықтан оны көрсетеміз. 2 метил, басқа радикалдар жоқ. 6-ға сәйкес келеді гексен. Оның орнын көрсетуіміз керек. Яғни біз 3-ті көрсетеміз. 2 метил гексен. Енді симметриялы емес деген осы қосылыс. Симметриялы емес этил, изопропил, этилен деп көрсетейік. Осының изомерін этил, изопропил. Оның айырмашылығы қалай болады екен? Этилен.
симметриялы емес деген кезде жаңағы қос баланстағы көміртек атомдарын көрсетіп, жаңағы симметриялы емес дегеніміз екі радикалда, этилда, изопропилда бір көміртек атоммен байланысатындығын көрсетеміз қос баланстағы. Яғни мына жерге мысалы этилді жасасақ, CH3, CH2, онда осы көміртекпен изопропил радикалы байланысқандығын көрсетеміз. CH, CH3, CH3. Жаңа ар жаққа жалғастырамыз. Бірде жаңағы этилен CH2-ге аяқталады. Бұл қосылысты жаңағы рационалдық номенклатура бойынша атауы міне берілген. Ал систематикалық номенклатура бойынша атап көрейік. Ол үшін жаңағы тізбекті номерлеуіміз керек. Номерленуіміз әр жаңағы қос байланыс жақын орналасқан шетінен басталады, яғни 1, 2. Енді біз мында жаңағы бас тізбегіміз мына жаққа қарай түседі, 3, 4. Себебі мына жақта радикалдар жоқ, а мына жақта бізде үшінші көміртек атында бір радикал байланысқан. Яғни бұндағы бас тізбек екінші орында этил радикалмен, үшінші орында метил радикалмен байланысқан. Бұл қосылыстың систематикалық бойынша атауы 3-метил болады. Үшінші орында метил тобы орналасқан, сонан кейін жаңағы екінші орында этил тобы бар. Этил. И аяқтаймыз бас тізбекте 4 көміртек атомы болған, сонан кейін бұл болады бутен, және қос байланыстың орнын көрсетуіміз керек 1. Осы түрде балалар сіздер жаңағы алкендерді систематикалық және рационалдық номенклатура бойынша атауларыңызға болады, дұрыс атау берулеріңізге болады. Жаңағы изомериясының бір түрін қарастырып кеттік, ол құрылымдық изомерия дедік, көміртек қаңқасына байланысты және қос байланыстың орнына байланысты. Енді тағы да бұларда алкендерге геометриялық, яғни кеңістіктік изомерия тән, соған бір мысал келтіріп көрсетейік. Ол изомерия геометриялық, немесе цис транс изомерия деп аталады. Мысалы бутенді мысал ретінде алатын болсақ, бутендегі метил радикалдары кеңістіктікте әртүрлі орналасуы мүмкін. Қос байланыс орналасқан жазық бойынша, егер де мына метил топтары қос байланыс орналасқан жазық бойынша бір жағында орналасса, сутектерін жазып қояйық, цис изомері түзіледі. Цис деген аударған кезде ол бір жағында екендігін көрсетеді. Не оң жағында, не сол жағында, екеуі бірдей жазылатын болса, бір жағында болатын болса, онда цис бұл бутен 2 болады. Егер де бұл метил топтары қос байланыс орналасқан жазық бойынша әртүрлі жағында орналасса, онда осы бутеннің трансформасы түзіледі. Транс бутен 2. Так, сонымен бутен 2-ге, цис форма және трансформада бола алады. Бұл жаңағы изомерлер, геометриялық изомерлердің физикалық қасиеттері әртүрлі болады. Яғни мысалы қайнау температурасы 3.7 градус болатын болса, цис изомердің, ал транс изомердің қайнау температурасы 0.96 градус екен. Ал балқу температураларда өзгеше, мысалы цис изомердің балқу температурасы -137 градус болатын болса, Цельсия, жаңағы цис бутен 2-нің балқу температурасы -106 градус Цельсияны құрастырады екен. Сонымен жаңағы бұлар геометриялық цис транс изомерлер бір-бірімен физикалық қасиеттері бойынша жаңағы айырмашылықтары бар екен. Назарларыңызға рахмет. Осымен жаңағы дәрісті аяқтадық.